Өңірде дін істері басқармасының қолдауымен Абай гуманистік ойларының бүгінгі қоғамдағы құндылығы атты ғылыми дөңгелек үстел өтті. Шараға қазақы болмыс пен салт-дәстүрді ілгерілету мақсатын көздеген қоғам қайраткерлері, педагогтер, ішкі саясат, дін, жастар ісі жөніндегі салалардың өкілдері қатысты. Бұл тақырыпта алғаш рет өткізіліп жатқан ғылыми дөңгелек үстелдің мақсаты облыс тұрғындары арасында діни экстремизм мен терроризм идеологиясын таралуының алдын алу, ұлттық құндылықтарды дәріптеу және тарихи сананы жаңғырту, қазаққа болмыс пен салт-дәстүрді ілгерілету. Шарада дана Абайдың гуманистік ойларының бүгінгі қоғамдағы құндылығы, шығармаларындағы адамгершілік, тәрбиелік құндылықтар туралы кеңінен насихатталды. Атырау облысы дін істері басқармасы бүгін Абай гуманистік ойларының құндылықтары бойынша дөңгелек өткізіп жатыр. Оның негізгі мақсаты осы жастар арасында діни экстремизмнің алдын алу, өзіміздің қазақтың бұрынғы байырғы болмысында бар дүниені дүниетанымды, яғни қазақи дүниетанымды, соның ішінде қазақтың бұрында осы Абайдың санасында дінді ұстану бағытын осы қазақтарға, осы өзіміздің жастарға жеткізу. Жиында Атырауға арнайы іссапармен келген философия ғылымдарының кандидаты профессор Айгүл Тұрсынбаева Абай тағылымы қазақ халқының өмірлік философиясы тақырыбында баяндама жасады. Сондай-ақ Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының Атырау облысы бойынша өкілі Алтынбек Отсханұлы Абай және дін туралы ойларымен бөлсе, Абай философиясында гуманистік құндылықтар тақырыбында философия ғылымдарының докторы Өмірбек Бекежан баяндады. Ал дінтанушы тарихшы Ернар Абзалұлы Абай және болашақ туралы пікірлер ортаға салды. Өзім осы Абайдың толық адам концепциясының маңыздылығын жастарға үгіт насихат арқылы жүргізіп, толық адам концепциясын толыққанды түрде мынау кейінгі мемлекет басшысымыздың жолдауында айтылған әділетті Қазақстан және адал азамат деген тұжырымдамасының түбінде осы Абайдың толық адам концепциясы жатқандығын дәріптеп түсіндіруді мақсат тұтамын. Қазіргі кездегі қазақ мәдениетіндегі діннің орны үлкен екенін білеміз, бірақ соған қарамастан ол дін мен қоғамның қатынасында дінге деген қазір қоғамда қалыптасып қалған көзқарастардың ішінде көптеген әттеген нәрселер бар. Сондықтан мен ойлаймын, бүгінгі қаралып отырған мәселе әсіресе оны Абай философиясы негізінде, Абайдың гуманистік ойлары негізінде қарастырудың қазіргі кезде мәні мен мағынасы өте қажет, өте жоғары деп ойлаймын. Тағылымы мол басқосуда бүгінгі қоғамда орын алып жатқан түрлі өзекті мәселелер де талқыланып, ұсыныстар айтылды. Гауһар Нұрлыбекқызы, Қуаныш Бекбергенұлы, жаңалық қызметі.